Қаңтардың қызыл шұнақ аязды түні. Азынай соққан қарлы дауыл оқтын-оқтын ішін тартып, аш бөрідей ұлиды. Қашаннан да жарығы мардымсыз қала көшелері мүлде тастай түнекке оранған. Жұмысынан кеш шыққан Арман жалбарынған үнді естіп бұрылған еді. Қалтарыстау жерде бір қыздың алқымына пышақ тіреген бұзақылар көзіне шалынды. Дір-дір қағып, құлағындағы сырғасын ағыта алмай жыламсыраған қыз мұны байқасымен жан ұшыра шыңғырды. Арман ойланбастан көмектесуге асықты. Аяқ астынан пайда болған арашашыға бұзақылар да тап берген. Ұзын тұра жігітті шықшытынан ұрып, мұрттай ұшырған Арман екінші тонаушымен жеке қалды. Ол болса, келсең кел дегендей пышағымен ауаны осқылап саспайды. Алайда бокстан спорт шебері деген атағы бар Арман оңай шағылатын жаңғақ емес еді. Жалтара беріп, жұдырықты жаңбырша жаудырды. Ыңырсып, екі бүктетілген тәпелтек қарақшы оң жақ қапталдан тиген ауыр соққыдан талып түсті. Төрт тағандап орнынан зорға көтеріле берген алғашқы құлағанды Арман иегінің астынан шірене теуіп қайта сұлатты. Торғайдың балапанындай бүрісіп тұрған қызды қолынан жетелеп, жарық көшеге алып шыққан Арманға бейтаныс бойжеткен үйіне жеткізіп тастауды өтінді. Екеуі бірнеше көшені кесіп өтіп, әсем коттедждің ат шаптырым ауласына енді. Еңселі үйдің төргі бөлмесінде кішігірім жартастай қара шал отыр. Қанталаған жанары, бұж-бұж жүзіндегі білеудей тыртығы кімнің де болмасын мысын басқандай. Шалдың шатынаған сұп-суық көздері аяушылықты білмес мінезін, сом тұлғасы, жап-жалпақ жауырыны мен күректей алақандары алапат күш иесі екенін танытады. Немересі Маралдан мән-жайды естігенде қария ақпанда жараған бурадай шабынды. Жауатын бұлттай түнеріп, күндей күркірегенде қарулы екі-үш жігітке дес бермейтін Арман жел ұрған жапырақша қалтырады. Сүт пісірім мезгілден соң сабасына түскен қарт бақандай саусақтарымен мұның арқасынан қағып, ризашылығын білдірді. Қоштасарда Марал қимастықпен жәудірей ұзақ қарағанда Арманның жүрегі атша тулады. Ертеңіне Арманның жұмыс орнына бұқа мойын балуан тұлғалы тақырбас жігіт іздеп келіп, қарттың сәлемдемесі деп қомақты ақша ұсынды. Мұның да өңі өте сұсты екен. Алмаймын деуге Арманның батылы бармады. Түндегі жігіттердің түр-түсін, киген киімдерін тәптіштеп сұраған тақырбас болған жайт туралы ешкімге тіс жармауын қатаң ескертті. Бұл үнсіз басын изеген. Басқа амалы жоқ еді. Көп ұзамай екі жігіт иіс тиіп уланып өліпті деген жаманат хабар қаланың ішін шарлап кетті. Мәйіттерді көзімен көргендердің сипаттауымен өлген екі адамның Маралды тонаған бұзақылар екенін түсінгенде Арман еріксіз түтіркенді. Арада біршама уақыт өтті. Осы аралықта Маралдың көрікті бейнесі жадынан бір сәтке де кеткен емес. Қою қасы қарлығаштың қанатындай қиылған аққұбаша өңіне қара меңі әдемі үйлескен ару Арманға қор қызындай елестейтін. Онсыз мына жалғанның құны, мән-мағынасы жоқ тәрізді. Өзгелердің қуанышы Арманның ширыққан жүйкесіне инеше қадалатын. Бұл немен есіне жетісіп жыр тыңдайды екен деп қаралай шала бүлінетін. Әйтсе де Маралдың үйіне іздеп баруға тәуекелі жетпеді. Қиял құшағында келе жатқан Арман таныс дауысқа елең етті. О, ғажап, дәл жанында аппақ жүзі қуаныштан бал-бұл жанған Марал тұр. Сол мезетте өздерінің мәңгілікке табысқандарын екеуі де іштей сезінді. Түйсіктері алдамапты. Күтпеген кездесу махаббатқа ұласты. Кейін шаңырақ құруға уағдаласты. Бүгін көңілі әлденеге алабұртқан сүйіктісі атасының Арманмен тілдескісі келетінін айтты. Арман уәделі уақытта қарттың үйіне жетті. Мол дастархан басындағы өңшең атан жілік апай төс жігіттерден алып тұлғасымен дараланған қария бұларды ілтипатпен қарсы алды. Арманның байқағаны, жиналғандардың баршасы шалдың алдында байыпты сөйлеуге тырысады екен. Қонақтар тарқап, өздері оңаша қалғанда Хасен қарт айтар сөзін сабақтады. Балам, бізді тағдыр табыстырды, деп қария әңгімесін бастады. Тағдыр бірде бетімен, кейде қырымен келетіні анық. Мені өмір отқа да суға да салды. Әр нәрсенің өлшемі, асауға тұсау, қиянатқа жаза бар. Маралға зорлық жасамақ болғандардың ит орнында өлгені соның дәлелі. Оған менің қатысым жоқ деп жалған айта алмаймын, ақталуға міндетті де емеспін. Бәлкім, сен келешек жарыңның шыққан тегін, нәсілін білгің келетін шығар. Олай болу заңды да. Ендеше мұқият құлағыңды сал, зердеңе тоқып отыр. Қазалының уез орталығы болғанын естігенің бар шығар. Менің әкем Әбен ояз бастығымен жақын араласты. Көзі қарақты, көкірегі ояу жан еді. Үлкен атамыз мұсылманша дәріс алған, қасиеті мол, аруақты адам болыпты. Жақсыдан шарапат, мыңғырған мал ұстап, Ресейге үздіксіз кіре айдатқан Әбеннен қайыр көргендер ел ішінде жиі кездеседі. Адамға жасаған жақсылығың да, істеген зұлымдығың да алдыңнан шығатыны рас екен. Сонау қоянның қысында қалың ел жұрттан қатты тарықты. Қиын шақта әкем талайға қолының ұшын созды. Әсіресе бізбен қоңсылас отыратын Әйтеннің отбасына барынша көмек жасады. Ертеректегі барымта кезінде соққыға жығылған Әйтен жарымжан адам еді. Әйелі Назымда қой аузынан шөп алмас момынның өзі. Олардың ауыр тұрмысын білетін әкем сауынға сиыр, азық-түлік, киім-кешекке қоса мініске жарамды жылқы берді. Ақыры таусылмастай көрінген қыста өтіп, күлімдеген көктемде жетті. Осындай күндердің бірінде әкем той жабдығына кірісті. Елді жиып, Әйтеннің ұлы Асхатты Қасенім де кіндіктен жалқы еді. Мен балалы жалғызым ағалы болсын деп асық жілік ұстатып, өкіл бала атандырды. Көкпар тартқызып, жамбы атқызды. Әкем Асхатты менен ешбір кем көрген жоқ. Тіпті өзінің құрдасы Саматтың қызына құда түсіп, Асхатқа отау құрғызды. Жас жұбайлардың еншісі деп алдына қыруар мал салды. Беу дүние-ай, бауырына улы жылан басқанын, ажалының қанішер асыранды ұлынан келетінін ғазиз әкем қайдан білсін. Мамыр айы туысымен қара дөңнің алқабы жасыл кілемдей құлпырады. Самал тербеген алуан гүлдер жаныңды жадыратады. Үлкен де кіші де мәз. Үкісі бұлғақтаған арулар, шашбауы сыңғырлаған келіншектер сырт көзге көктегі періштедей көрінеді. Жүздері сәл желге тотыққан азаматтары қарағайдың бұтағындай ірі. Уыз қымызға тоғайған қарияларының өңі жас жігітке бергісіз. Ақ кимешекті салиқалы күйуаналар елдің құт ажарындай. Жазға салым Ердәулет бай әкесіне ас берді. Қисапсыз сойылған малдан ашы көлдің жағасы қан сасыды. Бәрінен бұрын қарға құзғын мелдектей тойды. Арғы шеті Ырғыз, мына жағы Ақмешіттен ат артып, келген қонақтар апталап, айлап жатты. Сейістер аузымен құс түстеген небір тұлпарларды баптап, бәйгеге қосты. Бас аяғы 200-ге жуық дүлдүлдер аламанда бағын сынады. Бәрінен оқ бойы алда келген әкемнің сүлік қарасы күллі Сыр бойының мерейін асырды. Жүлдеге тігілген нар бастаған тоғызды игі жақсыларға байлаған әкемнің жомарттығы маң далаға аңыз болып тарады. Шіркін, ол бір ішпей мас, жемей тоқ уақыт еді-ау. Пәле қайда? Аяқ астында. Бәрі күтпеген жерден басталды. Асхат сүлік қарамен киік қуып, аяғына жем түсірді. Қыздың қалыңына бермейтін жануардың аянышты халіне күйінген әкемнің өкіл баласына тілі де қолы да тиді. Ағайыннан асқан жау жоқ деп бекерге айтылмаған. Қызғаныштың қызыл өрті өзектерін өртеп жүрген арамзаларға ілік табылды. Көкем мен әкемнің ортасына араздықтың отын жақты. Жалынды үрлеп, жараны ушықтыра түсті. Кесірі маған да тиді. Кіші отауға сәлемдесе барғанмын. Табалдырықтан аттай бергенімде көкем иттің күшігі маған жолаушы болма деп жағымнан салып жібергені. Мен Асхатты көкем деп айтатынмын. Мұндайды күтпеген едім. Күреске түсіп, жүлде алып жүрген палуан жігіттің соққысынан қалпақтай ұштым. Бет аузымды қан жуып кетті. Ауызбіршілікті ойлап, ешкімге тіс жармадым. Бірақ мен жасырғанмен біреулер әкеме жеткізіп барыпты. Ақыр соңында көкем мен әкем қайта көріспестей араздасты. Бұл менің қабырғама қатты батты. Татулыққа сызат түсірген Сүлікқараны өңірге танымал емші Нүркен ұзақ уақыт емдеп, қайтадан қатарға қосты. Кеңес үкіметі орнады. Артель құрылғанда еті тірі Асхат төрағалыққа сайланды. Іштен шыққан жау жаман. Кешегі бауырымыз басымызға қара бұлт үйірді. Әкемді бай құлақсың деп жиыннан қуып шықты. Көз жасы сақалын жуып, тұншыға егілген әкемді анам көпке дейін жұбата алмады. Бұл бастамасы ғана екен. Ірі байларды кәмпескелейді, ит жеккенге айдайды-мыс деген суық хабар ел ішін шарлап кетті. Бұл нәубеттен құтылмасын сезді ме, әкемнің қалаға баруы жиіледі. Өзі ешкімге жақ ашпайды. Бір күні әкем қаладан суыт келді. Жанында мылтық асынған 4-5 жігіті бар. Өңі өрт сөндіргендей түтігіп кетіпті. Алас-қапас үйлерді жықтырды. Таңның атуына қарамай суыт көшеге жөнелдік. Жол жөнекей ашық көлдің маңына аялдадық. Мені ертіп алып қалың шидің арасына енді. Бір жыңғылдың түбіне құнан өгіздің бас терісінен жасалған шанашқа салынған әлдебір ауыр заттарды асығыс көмді. Сорғалаған терін сүртіп, балам, дәм жазып атамекенге қайта оралсаң, осы жерді ұмытпа. Жаңағы мен жасырған алтын күміс өзіңе емес, ұрпағыңды асырауға толық жетеді. Мен тағдырдың пешенеме жазғанын көрермін. Тек сен аман бол, деп ұзақ егілді. Алайда Асхат бастаған қызыл әскерлер ертеңіне ізімізден қуып жетті. Әкемді табан астында атып өлтірді. Қаралы көшті ауылға қайтарып әкелді. Мал-мүлік, асыл заттар талапайға түсті. Бізді халық жауының отбасы деп Астраханға жер аударды. Шығарып салуға халық көп жиналды. Шашын жұлып, зарланған апам, кесір ұлына теріс батасын беріп, жанарынан жас тамшылаған Асхаттың әкесі Әйтен, ақ сүтін жерге сауып, баласын қарғаған анасы Назым, бізге ат үстінен қамшы үйірген Асхаттың тақымындағы Сүлікқараның жер көкті жаңғырта кісінегені әлі көз алдымда тұр. Ресейде азаппен бірнеше жылды өткіздік. Үш құсалықтан анам көз жұмды. Мен жападан жалғыз қалдым. Бізден бәрі теріс айналды. Бар сүйенерім, жанашырым, Сартай нағашым ғана. Екеуміз соғыс басталар қарсаңында елге оралдық. Ауылда жақын тұтқан жан баласын кездестірмедік. Байдың құйыршығы деп белсенділер соңымызға шам алып түсті. Опасыз адамнан адал ит артық. Көзін ашқаннан асыраған ақ төсті ертіп, тағы бой тасаладық. Сары көлдің ну қамысын мекендеп, жабайы аңдай тірлік кештік. Момынды ашындырсаң батырға, мейірімдіні нала қылсаң тас бауырға айналады екен. Жазықсыз жапа шеккен біздің де кегіміз ішімізге мұз болып қатты. Қалайда Асхаттың көзін жоюға қан шығарып серттестік. Әрі жоспарымызды жеделдетіп жүзеге асыруға тырыстық. Көп ұзамай оның тайыншадай итінің дәл тұмсығының астынан Сүлікқараны алып кеттік. Аз да болса ішіміздің қыжылы қайтты. Асхат жынданып кетуге сәл қалды. Оқиға күлкілі де тосыннан өрбіді. Саяткер аңшы Сартай нағашымның білмейтін пәлесі жоқ еді. Бұл жолы тосын айлаға көшті. Тайыншадай қасқыр иттің жел жағынан ұйыққан қаншықтың кепкен тезегін шашып жібергенде қабаған төбет бар дүниені ұмытты. Ынтасын аусар билеп, аласұрып, қыңсылаған иттен аттап өттік. Жайшылықта аттың үстіндегі адамды жұлып алатын арлан бізді елегенде жоқ. Белдеуден Сүлікқараны шешіп алып тайып тұрдық. Бірақ жатқан жыланның құйрығын басыппыз. Сыртымыздан аңдушы қойғанын байқамаған едік. Ауылға барған сапарымның бірінде қолға түстім. Өңменіме мылтық тіреп, дырау қамшымен тілгілеп отырып, сары көлге келді. Нар намысқа бекінген нағашымның елден асқан мергендігін білетін милициялар Сақтыққа көшті. Нәлеттердің жанының тым тәтті екенін қайтерсің? Оққа қалқан ретінде мені алға тұрғызды. Денемді тасалап, көл ортасына мысықтабандап жақындады. Мен болсам, қорқыныштан әрі біздің келгенімізді білсе, өзі де қарап жатпас деген оймен үздіксіз дыбыстаумен болдым. Мүлгіген тыныштық. Қостың алдында Ақтөстің мауыздалған өлі денесі жатыр. Үріп, сездіріп қоймасын деген нағашымның әрекеті. Сүлікқараға мінген Сартай үшті күйлі жоғалды. Тұлпардың күйігі өзегін өртеген Асхат ашуын менен қайтарды. Бақандай 10 жылға соттады. Зонада Сағит атты баскесерді өлтіріп, тағы 10 жыл жамадым. Тұла бойын жүн басқан жуан жұдырық тау жігітінің озбырлығына шыдамадым. Екеуміз ұстасқанда еңгезердей неме жеңінен жасырған өткір затпен осып жіберді. Бетімді қан жуып, дүние шыргөбелек айналды. Сәл кідірсем өлетінімді білдім. Жандармен ұмтылғанымда қолым алқымына тиді. Сығымдай қысып, жұлқи тартқанымда өңеші жұлынып кетіпті. Соғыс уақытының қатал заңы мені қапаста шірітуге айналды. Кеңес үкіметіне көңілім ешқашан жылған емес. Өзің ойлап көрші, әкемнің нақақтан қанын төкті. Өзімді жазықсыз қудалады. Сонда мен большевиктердің үкіметін не үшін жақтауға тиістімін? Алайда мен үшін тірі қалудың бір ғана жолы майданға айыптылар батальонына сұрану еді. Өтініш жаздым. Өтінішім қабылданып, майданға қарулы күзетпен жіберді. Осылайша қанды қасаптың бел ортасынан бірақ шықтым. Ажалмен қысқа күнде 40 кездесеміз. Айыптыларға қаруды шабуылға шыққанда ғана береді. Нағыз тозаққа жұмсайды. Дегенмен сүйекке дақ түсіру маған өліммен тең еді. Мейлі, қамасын, әулетімді тоз-тоз қылсын. Мен еркекше соғысуым керек. Анам мен туғанда ұл тудым деп қалжа жеген. Қорқақтық жасасам, әкемнің аруағы мені кешірмейді деп фашистермен арыстанша алыстым. Бойымды кернеген ашу ыза қанды кекті немістерден алдым. Қарсы келгенін қорайша жапырдым. Қолма-қол шайқаста ондаған дұшпанның жанын жаһаннамға жібердім. Блиндажға басып кіріп, неміс полковнигін тұтқынға түсірдім. Шайқас барысын дивизия командирі бақылау пунктінен көріп тұрыпты. Ерлігімді бағалады. Мені айыптылар қатарынан босатып, тұрақты әскери құрамға ауыстырды. Наградаға ұсынды. Орден медальдарым жарқырап, соғыстан абыройлы оралдым. Зұлмат жылдардың зардабы елге де оңай соқпады. Ауылда бала-шаға, шал кемпір, қатын қалаш қалыпты. Әйтсе де өзегі талған халықтың тірлігіне нәр беріп тұрған да солар болатын. Бұл дүниенің есесі о дүниеге кетпейді екен. Мемлекеттің ақшасын жеп сотталып, қамақта өлген Асхаттың жартылай құлаған үйін көрдім. Өзі айдауға кеткенде әке-шешесі аурудың салдарынан қайтыс болыпты. Әйелі басқа біреуге тұрмысқа шығыпты. Ал баласы Маралды тонамақ болған екеудің бірі Асхаттың жалғыз ұлы екенін кейін білдім. Екі тонаушының да қайғылы қазаға ұшырағанын өзің де естідің. Уақыт бәріне емші. Әкемнің жасырған көмбесін қазып алдым. Соның арқасында емін-еркін өмір сүрдім. Үйлендім, перзент сүйдім, немерелі болдым. Кейін Маралдың ата-анасы жол апатынан өмірден озды. Бұл қаза маған аса ауыр тиді. Ойлана келе ата-анасыз қалған жетім балаларды асырап жеткізуді мақсат тұттым. Бүгінгі өзің көрген жігіттер сол балалар, менің ұлдарым, Маралдың бауырлары. Олардың көздегені ізгілікке лайықты сый жасау, озбырлықты жүгендеу. Әйел өмірдің сәні, еркек үйдің ханы деген. Құлындарым, бір-біріңді аялаңдар. Ең бастысы шынайы махаббат, кіршіксіз көңіл екенін ұмытпаңдар деген қарияның айбынды өңін тарамдап жас жуды. Тағы да бір таң атты. Жаңа көтерілген күннің әлсіз сәулесі Арманға уыз бақыттың хабаршысындай көрінді. Солай болғай.